Аталмыш күні Татьяна Михайловна Бурматованың шыңырағына Екібастұз қаласы әкімінің орынбасары Дәулетияр Бигелдинов, Ресей Федерациясы Астанасы мэрі Сергей Собяниннің арнайы құттықтау хаты мен Мәскеу үшін шайқасқа 75 жыл төсбелгісін салтанатты түрде табыстау үшін арнайы келді. Вам передали битву за Москву, вот такой конверт и медаль. Татьяна Михайловна әскер қатарына 1941 жылы алынып, 17-25 зенит артиллерия полкінде пулеметшілер сапында болған. 1942 жылы Мәскеу үшін шайқасқа қатысқан. Соғыс аяқталған соң Богданович қаласындағы станцияда телеграфшы ретінде жұмыс атқарған. 1949 жылы тұрмыс құрып, кейін Қазақстанға қоныс аударған. Ардагердің кеудесіндегі мына ордендер бұл адамның жанқиярлық ерлігі мен ерен еңбегі лайық бағаланғанының белгісі деп білуге болады. Ұлы Отан соғысында Германияны жеңген үшін, адал еңбегі үшін, қажырлы еңбегі үшін және мерейтойлық медальдері бар. Вам всем спасибо, что пришли поздравлять меня. 97 жастағы Ұлы Отан соғысының ардагері Татьяна Бурматова өзіне көрсетілген ыстық ілтипат үшін алғысын жаудырып, ақ батасын да берді. Сегодня мне вручили награду. Бүгін маған Мәскеу үшін шайқасқа 75 жыл медалімен марапаттап жатыр. Өте ризамын. Үлкен рахмет сіздерге. Айта етуіміз керек, неміс фашистеріне қарсы шайқаста от кешкен Мәскеу қаласын жаудан қорғауда ерекше ерлік көрсеткен батыр ардагеріміз, жерлесіміз Василий Лютковты Мәскеу үшін шайқасқа 75 жыл төсбелгісімен наградталды.